қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Тұсау жұмыстың дәл қызған кезі. Жұмысшылардың ортасында ертеңгі күннің жоспарын талқылап тұрған Айсағынның жанына алқына жүгіріп хатшы қыз келді. Айсағын Мирасұлы, сізді бастық шақырып жатыр. Тезірек жетіңіз. Не жағдай болды? Жаңа ғана кеңседе кездесіп едім. Бәрі дұрыс сияқты еді ғой деп таңдана қараған инженерге хатшы, жүріңізші деп жалына қарады. Қанша рет ұялы телефоныңызға ол кісі де, мен де телефон соқтым. Телефон көтермеген соң көлігін беріп алып келіңіз деп мені жіберді. Абыржып кеткен қыздың түрі аянышты еді. Өзін оның алдында кінәлі сезінген Айсағын жұмысшыларға тапсырма беріп соңынан ерді. Ойы сан саққа кетті. Ең алдымен не білдіріп қойдым? Деп ойлады. Бірақ ештеңені таразыламай, бастықпен ақылдаспай жасамайтынын өзіне сенімді. Әлде кешегі құрылыс басындағы кейбір жіберілген қателіктерді участок бастығына бас айтып еді. Содан үстінен арыз айтып барды ма екен? Айтса, айта берсін. Менікі дұрыс деді іштей. Мұны жас деп басынғысы келетіндер жоқ емес. Бірақ басшылары жас маман болып келгеннен бері өз қасына алып үйретіп, кейде қатты айтып, кейде әкелік қамқорлығын білдіріп, ақылмен айтып көп нәрсеге үйретті. Басшылары сырт көзге қатал адам сияқты көрінгенімен жүрегі жұмсақ жан. Оны кейін байқады. Басшыларының бойындағы көп қасиетті байқап, соны өзі де үйренуге тырысып жүр. Жұмысқа бәрінен ерте келіп отыратынын көрген соң, бұл одан бұрын келуге тырысады. Ерте келген кезде дәліздің бір басынан шақырып алып, оразаңды аштың ба? Деп шай беріп жүреді. Бұл ыңғайсызданып қалады. Жиналыстардан кейін алып қалып, жағдайын сұрайды. Сондай кезде өз әкесінен көре алмаған мейірімді бастығынан көргеніне не қуанарын, не қуанбасын білмейді. Әкенің арқаңнан қағып, бір мақтау айтқанына не жетсін деп ойлайды. Мұның жас болса да, еңбекқор, жауапкершілігіне риза болғандығынан болар, әйтеуір көрген жерде елдің алдында мақтауын жеткізіп жатады. Ол біреуге ұнап, біреуге ұнамай жататыны тағы бар. Мүмкін ең алғаш жұмысқа тұрған күні ертіп әкелген нағаша ағасының сөздері әсер еткен шығар. Жұмысқа орналасуға баратын күннің алдында нағаша ағасы келді. Жалғыз жиенім білдей бір компанияның инженері болып жатқанда мен үйде жаталамын ба? Деп келіп қалдым деп бір күлдіріп алды да, ертең өзім бірге ертіп апарамын. Баяғыда колледжге оқуға түскен кезде де өзім апарғанмын. Енді өзім нүктесін қояйын деді. Айсағын қарсы келе алмады. Сөзінің жаны бар. Қайда барса да осы нағашысы жетектеп жүретін. Анасының да сенері осы нағашысы. Іштей ұялса да ертіп барды. Биік кеңсе алдында тұрған нағашысы тура менің жиенім отыратын кеңсе екен. Деп қалды. Бұл басшылардың алдында өз жобасын қорғап шықса, нағашысы жоқ. Әр кабинеттің есігін ашып нағашысын іздеп кетті. Есігі ашық тұрған кабинет алдынан өтіп бара жатқан кезде таныс дауысты естіп тоқтай қалды. Студент кезінде тәжірибеден өткенде басшылық еткен таныс ағайдың алдында нағашысы әңгіме айтып отыр. Таныс адамдар сияқты еркін сөйлесіп отыр. Сондағы айтқаны дәл қазіргідей есінде. Ол біздің жалғыз әпкеміздің ұлы. Әпкеміздің тағдыры ғой. Бұйрық сондай болған болар. Айсағының әкесі де, шешесі де өзі. Өзіңіз де таңданып отырсыз ғой. Көпшіл етіп тәрбиеледі. Жалғыз бала деп емес, көп баласының біріндей өсірді. Әке жанында өспеген бала басқаша ғой. Мен де іштей уайымдап қоятын едім. Бірақ өзінен де болар. Ер мінезді болып өсті. Сіз де қайрап қойып отырыңыз. Қайраққа пышақты жаныған сайын өткір болады ғой. Менің сізге жолығуға келгенім себебі сол. Жалғыз әпкеміз үш бауырына, біздерге бір өзі қамқор бола алған кезде, біз жалғыз жиенге қорған бола алмағандығымыз еркек атымызға сын болар деп ойладым. Сіз де біреудің нағашысы боларсыз. Жиен назары қатты ғой. Қамқор бола жүрерсіз деп орнынан тұрған нағашысына кейін тікелей басшысы болған ағай қолын беріп, аманатқа қиянат жасай алмаспын. Сіздей нағашысы бар жиен жаман болмас деген еді.
Бұл жайға сырттай өзі куә болғанымен нағашысы да, басшы ағай да тіс жарып көрген емес. Айсағын болса, екеуінің де сенімінен шығу үшін жұмысқа ерте келіп кеш кететін. Адам сенімін ақтау деген өте қиын екенін осы жылдары білді. Бүгін хатшы қызды арнайы жіберіп тұрғанына қарағанда, ісіне насыра шапқан, не жақсылыққа болар деп түйді. Хатшы қыздан сұрайын деп бір оқталды да үндемеді. Ол да шаруамнан қалдырдыңыз дегендей бұртиып отыр. Телефоны кабинетінде қалып қойғаны енді есіне түсті. Көлік жүйткіп келіп құрылыс компаниясының кеңсесінің алдына келіп тоқтады. Әлі де ойын жинақтай алмай отырған бұған хатшы түспейсіз бе? Дегендей бетіне бажырая қарады. Бұл да оны жаңа көргендей қарап қояды. Туфлиінің біз өкшесін тық-тық еткізіп алдына түсті. Сол тығылдан ойы сейіліп кеткен сияқты. Екеуі басшы кабинетінің алдына келіп тоқтады. Бұған кіре беріңіз дегендей ишара білдірді. Әдеті бойынша иесі қағып еді. Кіріңіз деді. Ішке кірген мұны көріп, бастық орнынан ұшып тұрды. Бұл артқа шегіншектеп кетті. Ұрып жіберетіндей көріп тұр. Ал басшысы болса, мұны бас салып, құшағына алып, ау, бала, қайда жүрсің? Құтты болсын. Не телефон көтермейсің? Не жігіттер көтермейді деп бастырмалап жатыр. Кешіріңіз. Телефон кабинетте қалып еді. Немен құттықтап жатырсыз? Деп абдырап. Ойпырмай мұндайда болады екен ау. Әлде әлі естімедің бе? Онда сүйінші. Ат ұстарың дүниеге келді. Сен әке болдың. Сен әке болдың. Қандай керемет сөз еді. Бойын ерекше сезім билеп кетті. Қалағаныңызды алыңыз. Сүйіншіңізді беремін. Бағана сен шығып кеткен соң, анаң хабарласты. Сенімен байланыса алмаған соң, хатшыны жібердім. Өзім жиналыста болдым. Ал сен үйіне бар. Анаңның қуаныштан жүрегі жарылып кетпесе болды. Көмек керек болса, хабарлас. Бар бүгін боссың. Әке болған түрің сенің. Мұндай жаңалық естеймін деп күтпегендіктен бе, әлде әке болу сезімін бойын биледі ме? Әйтеуір тілмен айтып жеткізе алмайтын күйде тұр. Көшеге шығып көлігіне отырды. Алдымен перзентханаға бармақшы болған еді. Анаңа бар деген сөз ойына оралып, көлігін анасының үйіне қарай бұрды. Шындығында мұның анасынан басқа ешкімі жоқ еді. Көз алдына қуанып жүрген анасы елестеді. Оны да қуанғысы келіп, жол бойындағы гүл сататын дүкеннен анасының жақсы көретін раушан гүлдерін сатып алды. Баспалдақтан 2-3 аттап анасының пәтеріне де жетті. Есік қоңырауын шырылдата басып тұр. Ешкім ашпады. Анасы бір жаққа шығып кеткен сияқты. Есікті өз кілтімен ашып үйге кірді. Ешкім жоқ. Ас үйден кеспенің иісі аңқып тұр. Ай, маматайым, ай. Кеспе пісіріп, сорпасын көтеріп, перзентханаға кеткен болып тұрсыз, ау. Деп жымиды. Анасының бөлмесіне кірді. Бөлме ішіне көз жүгіртіп шықты. Тап тұйнақтай. Алғаш рет көріп тұрғандай әсер алды. Жұмыс үстелінің үстінде мұның бала кезінде анасымен түскен суреті, одан кейін өзінің бала кездегі суреттері тұр. Анасының оңашада өткенді еске алғанын бірден түсінді. Кенеттен шеткерек тұрған әкесі, анасы үшеуі түскен суретке көзі түсіп кетті де, бойын көңілсіздік биледі. Қолын алып ұзақ қарап тұрды. Осындай бақытты күнде де бірге бола алмадыңыз, әке. Анамды қанша ренжітсеңіз де, ол сізді менің әкем деп әлі күнге дейін сыйлап келеді. Мен өзімнің перзентіме де, жарыма да адал боламын деді әкесінің жансыз бейнесіне уәде бергендей. Анасына қайтадан қоңырау соқты. Қоңырау жетіп тұрғанымен анасы тұтқаны көтермеді. Естімей тұрма екен. Бәрі дұрыс шығар. Не де болса, перзентханаға кеткені анық деп, сол жаққа баруға шығып кетті. Ал Алмаш болса, келіні телефон соққаннан бір орында байыз таппай перзентхана жаққа шығып кеткен. Кіргізбейтінін білсе де, қасында жақын адамы бар екенін білсін деп кезекші мейірбекеге келгенін айтып еді. Апай, ұзақ күтесіз. Үйге барыңыз. Өзім хабарын берейін десе де, айналшақтап кете алмады. Перзентхананы қайта-қайта айналып жүріп алды. Қайтсын енді.
Мойнына бұршақ салып жүріп, Алладан тілеп алған жалғызының тұңғышы дүние есігін ашқалы жатқанда, бұл қалай үйде отырсын? Бұл жүрісіме жарыс қазан жасау керек еді. Үйге қайтайын. Қол аяғын бауырына алу үшін сорпа дайындайын деп те ойлап қоя. Бұл жерден ұзап кетсе, келіні жалғызсырап қалатын сияқты көрінді. Көптен күткен сәбиі дүниеге келген кезде бүкіл әлемде жалғыз қалғаны есіне түсті. Сол кезде өмірін нұрландырған бауырындағы перзенті болатын. Өткен күнді еске алмайын десе де, құрғыр қызыл түлкідей жылт етіп қала береді. Арпалысып келе жатқан ойын алмаша деген таныс дауыс бөліп жіберді. Құдай ау, таныс дауыс. Кімнің дауысы еді? Деп ойлап болғаныша талдырмаш келген ақ халатты келіншек жақындап келіп қалды. Қыз ау, даусым қарлықты ғой. Жаным ау, артыңа бір қарау деген жоқ екен. Әлі сол жас кездегі әдетін қалмаған екен деп бастырмалатып жатыр. Алмаш келіншек дәл алдына келген кезде ғана мектепте бірге оқыған ең жақын құрбысын таныды. Сәлем, жан құрбым менің. Сені кездіремін деп ойламағанмын. Түн қандай кездесу десеңші. Жаным ау, бар екенсің ғой. Қос құрбы құшақтарынан бір-бірін босата алмай ұзақ тұрды. Қайдан шықтың? Мені қайдан көріп қалдың деп Алмаш таңданысын жасыра алмады. Перзент қана. Үстімде ақ халат. Ал енді ойлан. Алмаш ау, менің дәрігер екенімді ұмытып қалдың ба? Жоқ. Оны білемін ғой. Сенің де осында екеніңді білмеппін. Әрі перзентханада көремін деп ойламаған едім. Иә, құрбым. Байланысымыз үзіліп қалғалы көп болды ғой. Сені қайтып танымайын. Терезе алдынан мені таныдың ба? Деп жүз айналып өтсең, қайта-қайта өтіп басымды айналдырдың. Солай ма? Менен басқалар да жүр ғой. Жүр. Ішке кірейік. Перзентхана сыртында жүргеніңе қарағаныңда ішінде біреу бар екені белгілі. Оның кім екенін де анықтап алдым. Сүйінші Алла қаласа менікі болады деп ішке қарай дедектете жөнелді. Әй, мана осынша жалынған кезде кіргізбей бедіңдер ғой. Ол кезде сенің Алмаша екеніңді ешкім білмеді. Енді бәрі өзгерді. Жас кезінде де өзінің айтқанынан қайтпайтын, ойын алғанын жасамай тынбайтын құрбысының жайы өзіне мәлім болған соң айтқанына көнбеске амалы қалмады. Жас босанатын келініне бір себептігі тиетінін сезіп, іштей қуанып та келеді. Жолым болды. Жарқыным менің, бәрі жаратқанның қалауы. Іздегенім өзі алдымнан жарқ етіп шықты. Шүкір. Алмаша, тәртіп бәріне бірдей. Сен осы кабинетте күт. Мен қазір келінжанның жағдайын біліп келейін. Бәрінен хабарым бар. Терезе алдынан бірнеше рет өткен өзіңе бәріміздің назарымыз ауды. Бұл кім? Бір жағдай болды ма? Деп сұрап едім. Мейірбике мен айттым. Үш палатаға түскен келіншектің енесі. Босануына әлі ерте үйге қайттыңыз деп едім. Кетпей қойды деді. Құдай-ау, мұндайда ене болады екен ғой деп таңдандық. Шыны керек. Содан жағдайын біліп енесіне айтайын деп палатаға бардым. Сол кезде картасындағы жазбадан Айсағынның келіншегі екенін білдім. Онда есім өте сирек қой. Жолдасымның есім менің бала күнгі құрбымның ұлымен аттас екен. Өте сирек есім деп едім. Солай ма? Менің енемнің аты Алмаш демесі бар ма? Содан тәмтіш деп сұрадым да, өзіміздің Айсағының келіншегі екенін білдім. Онда перзентхананы айналып жүрген өзімнің Алмушка мекен ғой деп жүгіріп шыққаным сол ғой. Келініңнің тәрбиелі екені көрініп тұр. Өзім үшін қуанып қалдым. Келін қайынене топырағынан дейтін еді ғой. Тура сендер жайлы айтылған екен. Балалар бақытты болсын. Сен осындай бақытқа лайықсың, құрбым. Мен өзіңмен хабарласпай кетсем де, шет жағасын естіген едім. Алтынның қолда бар да қадірі жоқ дегені рас қой. Әттең анау ақыма қадіріңді білмеген екен. Әдемі өміріңді де, өзіңді де қорқып. Өткенді еске түсірмей-ақ қояйық. Сен отыра тұр. Мен қазір мені осында деп айт. Ештеңе уайымдамасын.
Өзіңде ақылыңды айт. Қызау, елдің бәрі туып жатыр. Бармыз ғой деп бір шаншып алды. Әлі өзгермегенсің. Сен де өзгермегенсің. Жаным ау, аузы күйген үрлеп шеттеген. Бәрі де бір-бір үйдің үміті, қуанышы ғой. Аман жандары қалсын. Ал менің жалғыз жарығымның орны бөлек сияқты. Өзің білесің, талай жылап жүріптілеп алған ұлымды тісімен істеп жалғыз өсірдім. Шүкір, Алланың назарында болғаны шығар. Аман есен осы күнге де жеттік. Әрине жаным. Бәрін түсінемін. Бәрі жақсы болады. Маған сен. Жалғыз емессің. Мен бармын. Шүкір, құлынымның жолы ашық болсын. Сабақты ине сәтімен деген. Қанша жыл қайда екен деп ойлап жүрген құрбымды кездірген күнмен кездескен жерді айтсаңшы. Ойында болғанымызға шүкір. Өткенді ұмытамын деп бәрімізді сызып бастадың ба деп ойлап едім. Ал мен кеттім. Сен жайғасып отыра бер. Ақ халаты талдырмаш денесіне жарасып ақ тұр. Сол жарқын қалпынан бір өзгермеген. Жайна екеуі бір мектепте оқыған. Ол 9 сыныптан кейін облыс орталығындағы медициналық училищеге оқуға түсті де, бұл мектепте оқуын жалғастырды. Әр каникул келген сайын екеуі бір-бірінің үйіне қона жатып әңгіме айтатын. Не деген таусылмайтын әңгіме десеңші. Бұл оқыған кітаптарын айтып талдайтын. Құрбысы жалғып кетсе, іш пыстырмашы дейтін. Ол да бір дәурен екен, ау. Алаңсыз кездер екен ғой. Училищені аяқтаған соң бір жыл жұмыс жасап, Алматыға жоғары оқу орнына түсті. Ата-анасы да сол жаққа көшіп кетті де, содан кейін сирек кезетін болды. Алмаш тұрмысқа шығатынын жазған кезде, Құдай-ау, күйеуге шығу керек екенін біледі екенсің ғой деп қағытқан. Ол сөзінің астары бар еді. Жоғары оқу орнына түскен кезден кітап құшақтап жүретін құрбысына арасында ақыл айтып қоятын. Үйден алысқа ұзап көрмеген бұған Алматыға келсеңші деп шақырған құрбысының сөзі бір басқа әлемге шақырып жатқандай көрінетін. Қолына диплом алған соң бірден мектепке жұмысқа тұрып, еңбекке араласып кетті. Ата-анасының қасында үкілеп өсірген жалғыз қыз болғасын елдің бәрі қызығатын. Өзі де артық ауыз сөзге жоқ, кішпейіл еді. Тұрмысқа шығатынын ата-анасына айтқан кезде анасынан бұрын әкесі қатты уайымдап еді. Әке жүрегі сезді ме екен? Өкінішке орай, сол бақыттан бас айналған тойында бала күннен бар сырын бірге бөліскен құрбысы келе алмады. Бірақ Айсағыны туғанда құшағына 25 раушан гүлін көтеріп келгені есінен шығар емес. Сен осыған лайықсың, құрбым деп бауырынан басып ұзақ жібермеген еді. Екеуі қосыла жылаған. Содан кейін көп кездесе алмады. Енді міне, Айсағының әке атанар күні алдынан тағы жарқ етті. Осы қыз менің жаратқан жіберетін періштем емес пе екен? Деп ойлады Алмаш. Дәліз жаққа құлақ түріп еді. Даусы шығып жатты. Бұйрық беріп жатыр ма, тапсырма беріп жатыр ма? Әйтеуір сол бір староста кезіндегідей даусы нығыз шығып жатыр. Ал құрбым менің, сенің келінің менің келінім. Ештеңе уайымдама. Бәрі жақсы болды. Бәріне ескертіп айттым. Жалпы барлық аналарға бірдей қараймыз. Енді қолыма түскен соң сенің келініңе ерекше қарайтыным рас. Сен былай істе. Бұл бірінші рет босанып жатқан соң толғақ ұзақ болатыны белгілі. Мен өз бақылауымда ұстаймын. Сен ештеңе уайымдама. Үйге барып ана жарыс қазаныңды жасай бер. Мен де үлгерсем келіп қаламын. Енді менен құтыла алмайсың. Баяғы бала күндегідей бір көрпенің астында тығылып жатып, таң атқанша сырласамыз. Сенің маған айтарың көп. Мен тергеуші боламын. Барлық сұрағыма жауап алуға тиіспін. Келінің де мамам үйге барсын. Қан қысымы бар. Ауырып қалады деп жатыр. Өзі қиналып жатса да мені ойлап жатыр екен ғой. Қоя сал, сен емес, болашығын ойлап жатыр. Ауырып қалсаң, немереңді кім қарайды деп бір рахаттанып күлді. Түу, сен түгі өзгермегенсің, тентек қыз деп тегін айтпаған екен біздің ұлдар. Олар біліп айтты ғой. Ал сені оқу соққан дейтін. Қайсымыздың атымы жақсы. Менікі жақсы естілетін сияқты. Солай ақ болсын. Мен кетсем, ештеңе болмай ма?
Сен отырсаң да, ештеңе болмайды. Одан да кешкі асқа дайындал. Мені күт. Сүйінші сұрап үйге барамын. Жақсы. Уәде ғой. Мен үйде күтейін. Екі құрбы перзентхана алдында қоштасты. Алмаштың соңынан қарап тұрған жайна осы қызға көз тиді ау. Кім бақтың қызғанды екен? Әлпеште өсірген ата-анасының да жүрегі езіледі ғой. Үш ұйықтасам да дәл алмашты жалғыз қалады деп ойламап едім. Шүкір, ұлы ақылды азамат болып өскен екен. Келінді де жарастырып беріпті. Енді солармен алданар деп бір күрсінді. Ал алмаш болса әлі өз-өзіне сене алмай келеді. Ботамды сенімді қолға тапсырдым. Осы күнімді ешкім қызғанбасыншы. Құлындарыма көз тимесін. Мені сынағаным жетер. Мен ақ көтерейін. Тек баламен сынама, жаратқаным деп күбірлеп бара жатты. Ендігі ойы үйге тез жетіп дастарқан жайу. Ерте бастауға да қорқып келеді. Өзі де там барымшыл. Автобус аялдамасына жеткенше жоспарын жүз өзгертті. Үйге келген соң сақтап келе жатқан сүр қазық артасын шығарды. Ыстық сорпа ішсін деп жас қойдың етін бөлек салды. Өзінше тірлік жасап жүрсе де ойында бір нәрсе жүрді. Келіннің аман есен жаны қалса, немерелі болғанын айту керек шығар. Қандай болса да әкесі ғой. Ол ата болдым деп қуана қоймас. Айтпасам, менің де қаным емес пе деп тағы шығар. Не болса да өзім айтайын. Балам хабарласса, бірдеңені дүңгеткізіп, ұлдың беті қайтып қалар деп бір ойлады. Өткен қалай болса да ызғарын соғып тұрады ғой. Онсыз болмайды да. Көптен ашпаған қызыл чемоданды алып шығып, ескі фотоальбомдарды алған кезде Алмаштың жүрегіне ине сұғып алғандай болды. Отбасы болып бірге түскен суретті қолына алып, жаңа көргендей тесіліп қарап отырды. Осындай да уақытта жылжымай қояды. Әр істің басын бір шалып, мазасы кете бастады. Телефон соғуға тағы да ыңғайсыз сияқты. Қандай хабар болса да өзім айтамын деді емес пе? Мазасын алмайын. Оның үстіне менің ботамнан басқа да келіншектер бар. Бәрі аман болсыншы. Қайсысы болсын бір үйдің үкілеп өсірген қыздары ғой. Балама да әзірге ештеңе айтпай-ақ қояйын. Алаңдап жұмысын істей алмас. Сүйінші хабарын айтармын деп екі бөлме арасында жүрді де қойды. Ой шаршатты ма, біраз демалайын деп қисайып жатып еді, ұйықтап кеткен екен. Телефонның шырылдаған даусынан оянды. Абдырап тұтқаның түймесін баса алмай жатыр. Қызау телефонды құшақтап отыр екен десем, әзер көтердің ғой. Ал сүйіншіңді дайындай бер. Қалағаныңды ал. Бүгін бәріне көнемін. Ұлымыздың атыстарының бауы берік болсын. Бәрі жақсы. Сорпаңды алда кел. Сосын бүгін бәріне көндім дедің. Айтылған сөз атылған оқ, бүгін кешке екеуіміз қыздар отырсын жасаймыз. Ешқандай сылтау қабылданбайды. Рахмет, құрбым. Алла разы болсын. Айсағының туғанда сен қуанып маған келген едің. Енді мен саған барайын. Келістік. Онда күтемін. Ұлыңа хабарды өзің берерсің. Сөзінің аяғын күтпестен тұтқаны басып тастады. Мұның уәдесін алған соң болды да. Қуаныштан бір тұрып, бәр отырған Алмаш ұлына хабарласты. Әдетте жұмысы шұғыл болмаса, телефон соға қоймайтын. Ол да соған әдеттеніп алған. Қолы қалт еткен кезде өзі хабарласып тұрады. Телефонын көтермегесін бастығына телефон соқты. Түсі игіден түңілме деген жылы жүзді бастығы Айсағынға жұмысқа тұрғаннан бері қамқорлық жасап, жол көрсетіп келеді. Әкенің ақылы, бағыты керек кезде бұлар ажырасып кеткен еді. Содан ұлы жасық болып өсеме деп іштей уайымдайтын. Бірақ өз бауырлары ер мінезді болып өсуіне ықпал етті. Кейін осы бастығы әкелік қамқорлығын жасап отырды. Қуанышты хабарды естіп, ол да қуанып жатыр. Жүрегі орнына түсіп, жас сорпасын, ыстық шайын дайындап, перзентханаға жетті. Таңертең кездескен Мейірбике алдынан кездесе кетті. Қызым, менен сүйінші сұраймын деп едің ғой. Жайна апайларыңыз алдын орап кеткен сияқты. Бір ауыз жылы сөзім жүрегімді жылытып еді. Менің осындай бақытты күнімнен естелік болып қалсын, қалқам.
Осыны кім бірінші сүйінші сұраса, соған беремін деп едім. Міне, өзіңдігі. Қолымды қайтарма деп қолындағы алтын жүзігін шешіп берді. Ой, апай, ниетіңізге рахмет. Мұндай сыйлықты ала алмаймын деп жас қыз тартыншақтанғанына қарамастан өзі саусағына тақты. Менің ана болған, әже болған жолымды берсін. Бақытты бол, қалқам. Мұндай сыйлық алып көрмеген едім. Қалай болар екен? Ыңғайсыз сияқты. Болды. Екеуіміз ғана білеміз. Мына пакетті менің қызыма апарып берсең болды. Құрбысы бәрін көріп тұрған екен. Қуанып тұрған мұның жүзіне қарап, сенің жанарыңдағы мұң енді сейілген сияқты ғой, жаным. Осындай күндер көп болсыншы. Сен мені сыртта күтесің бе? Мен жарты сағат ішінде дайын боламын. Сен жұмысыңды аяқта? Асықпа? Осы жерге жақын қалалық бақ бар. Алма баға. Сол жерде күтейін. Сол жерде шайхана да бар. Осы қалаға келген кездегі өзім жиі келетін жылы орным еді. Ол жерді білемін. Жақсы, сол жерде кездесейік. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудио кітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.